тамаша әсем әннен кейін біз бағдарламаны жалғастырамыз. Осы Жамбыл телеарнасының тамаша бейнероликін енді жаңа маусымға қандай бағдарламалар ұсынғанын сіздерге қысқаша шолып өттік деп ойдамыз. Ендеше біздің қонақшы студиямызға тағы да келген қонағымыз бар екен. Менің әріптесім Диана, өзін таныстырып өтсең. Өзіміздің бүгін қонақжай студиямызда әріптесіміз орыс редакциясының белді тілшісі Ринар Рахматуллин. Қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Енді жаңа маусымға қандай жаңа жоба ұйымдастырып жатырсыз? Жаңа жоба ол «Шевели извилинами» с Риналем Рахматуллин деген жоба. Ол телевикторина. Ол үш кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде жалпы үш адам қатысады. Мен және екі тағы адам қатысады. Мен оларды өзім шақырам. Оларға әрқайсына 5-5 сұрақтан қоям бірінші турда. Үш нұсқа бар. Мысалы, Оскар премиясының қай жылы бірінші рет берілген, мысалы, 1925 жылы, 26-шы, немесе 29-шы жылы. Олар дұрыс варианты табу керек, жауабын айту керек. Екінші турда, тура сондай жалпы 10 сұрақ бар. Әрқайсына 5-5 сұрақтан мен сұраймын олардан. Одан кейін олар нету керек. Ол дұрыс сұрақ па, және ол жалған ба? Сондай. Правда, ложь дегенде орысшасында. Және үшінші кезеңде блиц тур болады ол. Мен әр қайсына 10-10 сұрақтан сұрайым. Олар жауаптарын өздері береді. Кім көп сұраққа дұрыс жауап берсе, сол адам жеңеді. Бұл кино тақырыбында болады көбінесе? Әр тақырып болады. Кино болсын, тарих болсын, география болсын, әр түрлі тақырыптар болады. Барлық саланы қамтимыз деп айтасыз ғой. Енді бұны қазақшаға аударғанда қандай мағына білдіреді жалпы? Шевели извилинами. Миыңды қозғалт деп па, сондай секілді. Енді жалпы осы келген қонақтардың жалпы білімділігі қандай екен? Жоғары. Бірінші қонақтар. Мен көрдім бір екі рет. Барлығы түсіп жауап беріп жатыр. Жеңімпазды анықтау қиын сияқты. Қиын, иә. Шынымен де қиын. Бірінші хабарда Мұқаш Ескендіровті шақырдым және Найымбек Бағбановты шақырдым. Екеуі де жақсы өздерін көрсетті. Сұрақтарға дұрыс жауап берген. Бірінші турда, екінші турда қиын болған, иә, негізі. Кім жеңеді деп өзім ойланып отырдым да, өткені бірінші спикерді, екіншісінде олар екеуі де дұрыс жауап беріп жатыр да, бірақ үшінші турда енді Найымбек енді сәл баса түсті енді. Енді сол кісілерге сұрақтар дайындағанда қандай сұрақтар дайындады жалпы? Қиындау енді екеуі де өз ісінің мамандары. Бірінші тақырып ол кино тақырыбы болған. Кино тақырыбы негізі ол қиын тақырып емес деп ойлаймын өзім, иә. Өйткені біз күніге кино көреміз, жаңалықтардан білеміз, мысалы, Оскар кинопремиясы қалай өтіп жатыр жылдан, иә, анау Венецианский кинофестиваль, тағы басқа фестивальдар бар ғой, оларды жаңалықтардан көреміз, қандай болатын, қандай жаңа нелер, кинолар шығады. Сол туралы әлеуметтік желілерде де, иә, солай да. Әр саланың мамандары келді сонда. Иә. Әр саланың мамандары келеді. Сонда ақ осы сіз сыйлық ойнатады екенсіз. Иә, сыйлық ретінде қазір мен айтам. Бұл қалай болды? Мен көп ойландым, қандай сыйлық беру керек оларға, адамдарға, иә, жеңімпаздарға қалай нетсем екен, құрмет көрсетсем екен. Біздің телеарнаның директорымен сөйлестіп, ақылдасып, ал егер де біз билеттерді ойнатамыз, театрға билеттерді ойнатамыз деп, қалай ойлайсың деп сұрады менен. Мен ойландым, жақсы идея деп, солай шештік. И жеңімпазға мен біздің орыс театрына мен билеттерді берем. Сыйлайды ғой, керемет енді, иә? Керемет енді. Асында да. Енді рухани байлық сыйлайтын тамаша бір бағдарлама екен. Одан бөлек қазір таңда енді орыс редакциясының енді жаңа маусымға дайындығы қалай? Дайындық жақсы, көңіл күйіміз жақсы жалпы. Қазір бізде жаңадан екі диктор келген, оларды Аллаға шүкір үйреттік, олар қазір жаңалыққа шығады. Әсемжан Жүзбаев, Ахан Валихан Талғатов екеуі жүргізеді жаңалықтарды. Қолым ұзарт дейсіз ғой. Иә. Енді белгілі, енді орыс редакциясының шеф редакторы Найымбек Бағбановтың шәкірті болу енді екінің бірін бағына бұйыра бермейтін дүние деп айтсақ болатын шығар. Иә, ол рас. Иә, енді өзіңіз осы телеарнаға қай жылы келдіңіз негізі? Мен 2015 жылы келдім. Мен келдім, ол март айы болған. Есімде әлі. Ол жері әлі Күләш Ташаевна деген
шеф-редактор болған, сол кісі танымал журналист белгілі. Мен кірдім, қасында тағы қыз болған, есімде жоқ қазір. Бірақ екеуміз келдік, тапсырма берді, наны аудару керек, наны қалай оқисыңдар, қалай түрлерің қандай егенде бәрін сараған ғой енді, саралаған ғой енді. Мен қазақшасын, қазақ тілінде жақсы сөйлеймін ғой енді. Қателерім бар болса да енді тырсам. Қазақ тілінің мәтінін берді, мен оны аудардым, оқыдым, дауысың жақсы дейді, аударғаның жақсы дейді, арғарай кете бересің деп айтқан. Содан бері басталды менің жолым. Жалпы журналистикаға қызығуыңызға не себеп болды? Журналистика ол, мысалы, сен әртүрлі тақырыпты іздейсің. Ізденіс қой, талпыныс, қалай болады. Мысалы, сен көресің жаңалықтарды, ол результат, бірақ результатты кім жасайды? Қалай жасайды оны? Сол мен үшін қызық болатын еді. Сол кезде. Сол қызығушылықтан пайда болған дейсіз. Қазақстан енді өзіңізде бір шәкірттеріңіз бар сияқты сол. Шәкірт, өзімнің шәкірт деп айта алмаймын, енді жалпы орыс редакциясының шәкірттері деп айтуға болады. Өйткені кей жерде мен көмектесем, кей жерде Ильдар Гизатуллин бар, Найымбек Бағбанов өзі көмектеседі енді. Сол жалпы өзіміз көмектесеміз. Жастарды дайындап жатырмыз дейсіз ғой. Енді Найымбек Бағбановпен жұмыс істеу қиынға түспей ме сізге? Жоқ, қиын емес. Әрине, өйткені ол тәжірибесі мол адам, ол көмектеседі. Мысалы, басында білмейсің ғой, қалай дұрыс нетуге, стендап қалай жазуға, стендап деген не нәрсе ол, қалай оның движениемен ба, статичный, динамичный деген айырмашылығы қандай, соның бәрін Найымбек аға мені үйреткен. Ильдар Гизатуллин ол да үйреткен маған. Мысалы, мәтінде не бар, сол синхронда болу керек емес деп. Мәтін мен синхрон, олар бір-бірін толықтыру керек дейді. Соны үйреткен маған. Бәрекелді, енді тамаша өзіңіздің бағдарламаңызбен де бөлістіңіз, қызықты деректеріңізбен де бөлістіңіз, журналистке қалай келгеніңізбен де бөлістіңіз, жалпы көрермендерге бір қызықты ақпарат болды деген ойдамыз. Енді осы сұхбаттың соңында Жамбыл телеарнасының көрермендеріне бір ақ тілегіңізді айтып, өзіңіздің бір бағдарламаңызға бір көрермендерді шақырып, бір тамаша ақ тілегіңізді жолдасаңыз. Иә, мархабат. Құрметті көрермендер, Жамбыл телеарнасын қараңыздар. Әр уақытта бізде жаңа маусымда жаңа хабарлар болады, оларды қараңыздар, көріңіздер. Иә, сіздің бағдарламаңыз көрерменнің көзайымына айналсын деп айтқымыз келеді. Бүгін студиямызға қонақ болып келгеніңізге рахмет. Рахмет сіздерге. Иә, бізде осындай көңіл, тамаша көңіл күй мен сіздердің көңіл күйлеріңізді одан әрі шарықтату үшін біз сіздерге тамаша әсем ән ұсынамыз.